Армысыздар, ТДК 42 арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов. Алда көретіндеріңіз. Өнеркәсіп және құрылыс министрі Қанат Шарлапаев әлеуметтік желіде өзін қорқытып жатқандар барын айтты. Министр бұл ойын өтел алымына қарсы петиция жөніндегі сұраққа жауабында жеткізді. Жылыту маусымына дайындық басталды. Қазір Черекаев көшесіндегі ыстық су құбырлары ауыстырылуда. Алаяқтар Батыс Қазақстан облысы әкімінің атынан қазақстандықтарға хабарлама жазған. WhatsApp әлеуметтік желісінде аймақ басшысы Нариман Төреғалиевтің атынан жолданған хабарламалар жалған екенін мәлімдеді әкімдіктің баспасөз қызметі. Өнеркәсіп және құрылыс министрі Қанат Шарлапаев әлеуметтік желіде өзін қорқытып жатқандар барын айтты. Министр бұл ойын өтел алымына қарсы петиция жөнінде сұраққа жауабында жеткізді. Еске сала кетейік, өткен аптада елордада бір топ белсенді өтел алымды жою туралы талабын алға тартқан петицияны жариялап, министр Шарлапаев отставкасын талап еткен болатын. Алайда министр райынан қайтатын емес. Үкімет отырысында Шарлапаевқа бұл сұрақ тағы қойылды. Өтел алымды жою туралы көптің талабына қатысты министр Шарлапаев өз ойын өзгертпейді. Петиция жариялаған белсенді топ олигархтар мен саяси элита өтел алымынан пайда көріп отыр деп мәлімдегенді. Өткен аптаның басында елордада бір топ белсенді петиция жариялап министр Шарлапаевтың отставкасын талап еткен болатын. Министрді әлеуметтік желіде қорқытып жатқандар бар көрінеді. Бірақ бұл шаруа тек заң аясында шешіледі деп отыр өнеркәсіп министрі Шарлапаев. Отставкаға кету дауыстары барды. Айтатын осындай. TikTok-та комментарийді, одан кейін видеоларды көрдім, да? Мені қорқып жатқан адамдарды бар, да? Соны өзіңіз білесіздер. Әр жұмысты, әр қоғамның процесті тек заң арқылы жүргізу қажет. Сонда үкімет үйінде брифинг барысында журналистер, егер мемлекет басшысы өтел алымын алып тастау жөнінде шешім қабылданса, сіз қарсы боласыз ба деген сауал қойды. Шарлапаев, әрине мен президентке қарсы шықпаймын, халықтың наразылығы жақсы түсінем, алайда қоғамның өзге өкілдерінің пікірін тыңдамаймыз ба? Қазір өнеркәсіпті қорғау мен сақтауды 10 мыңнан астам адам қолдап петиция жариялап отыр. Олардың пікірін естиміз. Менің ойымша петиция механизмі нақты демократияның көрсеткішін көрсетіп отыр ғой деген жауап қатты. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Қазақстан Республикасы президенті іс басқармасы медициналық орталығы мен Батыс Қазақстан облысы әкімдігі өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Жасалған келісім қала тұрғындарына дәрігерлердің тегін консультацияларын санаторийлік курорттық емдеу және медициналық оңалту қызметтерін алуға қажет болған жағдайда ауыр науқастарды емдеуге мүмкіндік береді. Сондай-ақ, ортақ келісім өңірдің медицина қызметкерлеріне инновациялық технологияларды оқыту, ауруларды диагностикалау, емдеу мен оңалту жаңа медициналық технологияларды енгізу саласында тәжірибе алмасуды көздейді. Сегодня мы подписали меморандум о сотрудничестве. Бүгін біз өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойдық. Оның аясында біз жол картасын жасаймыз. Соның арқасында өңірдегі медицина сапасын арттыруды жоспарлап отырмыз. Бүгінгі шара тек бастамасы ғана. Біздің дәрігерлер әлі де отырасып кеңес беріп жатыр. Оралда жылыту маусымына дайындық басталды. Қазір Черекаев көшесіндегі ыстық су құбырлары ауыстырылуда. Мердігер мекеме өкілдері бұл жұмыстарды тамыз айының аяғына дейін тәмамдаймыз дейді. Тақырыпты тілші толықтырсын. Бүгінде жаңа құбырларды дәнекерлеу жұмыстары жүргізілуде. Ескілері толықтай алынған. Нысан басында 10-нан аса техника мен 30-дан аса жұмысшы еңбек етуде. Липовской көшесінен бастап, тыйым 5 пен тыйым 2-нің қиылысынан бастап, жастар мәдениет үйіне шейін тепловой камера дейміз, соны тепловой камера 2-ге шейін сол жерден бітеді бізде. Бұл көшеде ауыстырылатын құбырлардың жалпы ұзындығы 2 шақырымнан асады. Жайық жылу қуат акционерлік қоғамының өкілдері өткен жылыту маусымында айтарлықтай апаттың болмағанын айтады. Гидравликалық тексеру жұмыстары аяқталып, жөнделуі тиіс нысандар тізбесі жасалыпты. Бүгінгі күні сол жұмыстар басталды. Жылыту маусымы аяқталғаннан кейін гидравлик сынақтар өткіздік бүкіл магистральда. Содан жарылған құбырларды ауыстырылды. Енді жоспарланған жөндеу жұмыстарына кірісіп жатырмыз. Қаламызда жылыту маусымына дайындық жұмыстары басталған. Жайық жылу акционерлік қоғам мамандарының таратқан ақпаратына сүйенер болсақ, жалпы ұзындығы шаһар бойынша 6 шақырымнан аса магистралды құбырлар жөнделетін болады. Бүгінге дейін тұрғындардың коммуналдық мекемеге қарызы 600 миллионға жуықтаған, оларды өндіріп алу жұмыстары қолға алыныпты. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.
Ақтөбеде жыл соңына дейін сақалды құрылысқа айналған 14 нысанда аяқтау жоспарлануда. Оскар Тауэрс құрылыс кешенінің төңірегінде тағы жанжал шықты. 50-ден астам салымшы ақшасын қайтаруды талап етуде. Осыдан 2 жыл бұрын тұрғындар жаңа пәтерлерге көшеміз деген үмітпен миллиондаған ақшасын салған. Бірақ әлі күнге дейін баспана алған жоқ. Тараптардың уәждерін арна тілшісі тыңдады. Оскар Тауэрс деп аталатын тұрғын үй кешені Ақтөбенің іргесінде орналасқан. Ұсынылған жоба 4-5 қабатты үйден тұру керек болған, ал келісім шарт бойынша мердігерге 2022 жылы пайдалануға тапсыру міндеттелген. Қазір бұл жерде бір ғана құрылысы аяқталмаған 5 қабатты нысан бар. Екінші үйдің жартысы салынбаған. Тұрғын үй кешенінің құрылысына қаржы салған үлескерлер көмек сұрайды. Бұл үй әзірге бітпейді, себебі адамдарды осылай үй бітеді міне. Салам, кредит алам деп айтып келе жатырғанына 2 жылдан асып кетті. Сондықтан бұл үйдің бітетініне біздің күмәніміз бар. Одан да бізге ақшамызды қайтарып берсін. Есть даже жильцы, которые не дождались. Біздің ғимаратта көпбалалы отбасылар, жалғыз басты аналар бар, тіпті пәтер алмағандар да бар. Пәтер иесі жаңа үйді күтпей қайтыс болды. Мәселемізге назар аударыңызды сұраймыз. Тапқан ақшамызды салдық, бірақ пәтер алмадық. Жалдамалы пәтерде тұрамыз, шағын бөлмелерде тығылысып жатуға мәжбүрміз. 5 миллион 500-ді салдым. 2 жыл пәтер жалдап жалғыз басты анамын, 2 баламен пәтер жалдап келем. Не ақшамыз жоқ, не үй жоқ, әлі күнге дейін күтудеміз. Өтінерім осы ақшамызды қайтарса, мүмкіндік болса өзіміз басқа үйден үй іздеуіміз келеді. Ондаған отбасы уәде етілген баспананы күтіп отыр. Инвесторлардың көбі қаржылық қиындықтарды бастан кешіруде. Ал серіктестік директоры ерте ме кеш пе міндетті түрде тұрғын үй кешенінің құрылысын аяқтаймыз деп сендіреді. Құрылыс материалдарының қымбаттауына байланысты жобаларды аяқтауға қаражат жетпей қалды дейді. Бір үйді жақын арада қалғанын тезірек тапсырамыз деп уәде етті. Қазір стройка тоқталып тұр. Өткені бізде қазір отырғанда қаражат бітіп қалды. Қазір кредит банктан кредит сұрап жүрміз. 85 миллион алғаннан кейін бізде амандық болса, бірінші алла, 1,5 айдың ішінде, 2 айдың ішінде шаруамыз бітеді. Мына бірінші үйді тапсырамыз. Қазір бірінші үй салғаннан кейін маған 400 миллиондай халық ақшам бере жақ. Соны алып, екінші үйді жалғастырамыз. Енді үлескерлер сотқа топтық шағым түсіріп, ақшаларын өздеріне қайтаруды талап етпекші. Шенеуніктердің айтуынша, бұл мердігер өткен жылы нысанды пайдалануға беру актісі жоқ, пәтерлерді заңсыз сатқан үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Осында шаралар қана қолдан аламыз. Яғни тек айыппұлмен ғана шектей аламыз. Қалған жаңағы мәселе үйді тездетіп тапсыру. Болмаса жаңағыдай уақыттарын сақтау бойынша мәселе, бізде қазір заң бойынша ондай нелер жоқ, тетіктер жоқ пайда қолданатын құрылыс салушыларға қатысты. Сол себепті жаңағыдай пәтер алған, алдын ала пәтерге келісім шартқа отырып ақша алған адамдар, олар тек сот арқылы шешу керек, өткені бұл жерде тек келісім шарт мәселесі болғасын, ол тек сотпен қаралып, азаматтық кодекске сәйкес. Құзырлы орган проблемалық тұрғын үй кешенінің жағдайын ерекше бақылауда ұстап, қала әкімдігіне қарасты жаңа серіктестіктің балансына өткізбек. Сот шешімі шыққаннан кейін жаңа инвесторлар тарту мәселесі шешілетінін айтты. Тергеу ісінің жүргізілуіне байланысты жұмыс уақытша тоқтатылған. Салымшылардың қаржысын тарту бойынша рұқсатнама болады. Ол рұқсатнама екі КЖК, Қазақстан жилищный компания, немесе жергілікті атқарушы органнан рұқсат алады. Орада енді әрмен қарай өзінің талаптары бар. Біреуінде каркас болу керек, екіншісінде жаңағы қаражаттар, залогы қаражаттары болу керек. Оны енді рұқсат алғанша дейін тиісті компания орындау керек. Заңгерлердің айтуынша, тұтынушы жылжымайтын мүлікті сатып алу алдында құрылыс компаниясының әлеуеті мен өзге де ақпарат құжаттарымен танысуына құқылы. Сондықтан мердігерге қаржы аудармас бұрын веб-сайттағы компания туралы ақпаратты 2 рет тексеруге кеңес береді. Өткені мұндай тұрғын үй жанжалынан 2 тараптың зардап шекпейтініне кепілдік жоқ. Айым Сүлейменова, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден. Оралда 27 мамыр мен 30 мамыр аралығында Қазақстан Республикасы президенті ісі басқармасы медициналық орталығының мамандары мен дәрігерлері азаматтарды қабылдауда. Бұл бастаманың мақсаты медициналық қызметкерлермен тәжірибемен бөлісу, сондай-ақ санитарлық-эпидемиологиялық сараптама жұмысын жақсарту. Білікті мамандар науқастарға кеңес өткізіп, дәрігерлердің біліктілігін арттыру мақсатында дәріс оқиды. Сонымен қатар күрделі операциялар жасап жатыр. Бірінші күннің нәтижесінде өздеріңіз көрдіңіздер қандай көлемде операциялар жасалғанын. Екінші күнде басталып кетті, науқастар тегін консультациялар алып жатыр. Сонымен қатар
осы күндердің аясында медицина орталығы мен Батыс Қазақстан облысының арасында меморандумға қол қойылады. Соның нәтижесінде Батыс Қазақстан облысының дәрігерлері келіп Астана, Алматы қалаларында біліктіліктерін арттыра алады. Батыс Қазақстан облысының Қазталов ауданы Көктерек ауыл әкімдігі қызметкерлері 7 миллион теңгеден астам бюджет қаражатын жымқырған. Бұл туралы аудандық прокуратура өкілдері мәлімдеді. Белгілі болғандай, әкімдік есепшісі соңғы 3 жыл бойы өзіне артық соммада жалақы аударып отырған. Сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Тергеу барысында есепші өз кінәсін мойындап келтірген шығынды толық өтеген. 17 сәуір 2024 жылы сот үкімінің кінәлі адам Қылмыстық кодексінің 189-шы бабының 3-ші бөлігі сеніп тапсырған мүлікті ірі көлемде иемдену және жымқыру бойынша белгілі бір лауазымдарды атқару құқығына өмір бойына айыра отырып 3 жылға бас бостандығынан айырылды. Сотталушының жас баласын ескере отырып жаза мерзімі 2 жылға, яғни 14 жасқа толғанға дейін ұзартылды. Сот актісі заңды күшіне енді. Қазақстанның құқық қорғау органдары ірі транзиттік маршруттардың болуы және мемлекеттің тұрақты дамуы шетелдік инвесторларды ғана емес, шетелдік криминалитет өкілдерін де қызықтырады дейді. Ішкі істер министрлігі, ұлттық қауіпсіздік комитеті және бас прокуратурамен бірлесіп, қылмыстық ортада, оның ішінде Қазақстаннан тыс жерлерде болып жатқан процестерді тұрақты бақылау және қадағалау нәтижесінде шетелдік криминалитеттің кез келген әрекетіне уақытылы және жедел түрде тосқауыл қояды. Өткен жылы Қазақстан аумағына жақын шетелдерден кірмек болған қылмыс әлемінің 4 өкілінің әрекеті тоқтатылған. 19 мамырда Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті, ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасы және ұлттық қауіпсіздік комитеті департаменті жедел мәліметтер бойынша қылмыстық ортада заңды ұры атағына ие 1963 жылы туған іргелес мемлекет азаматының ел аумағына кіру фактісі анықталды. Ол Орал қаласының полициясына жеткізілді. Қажетті тексеру іс-шараларын өткізгеннен кейін ер адам Қазақстан аумағынан Ресейге бағыт алып, көрші мемлекеттік құқық қорғау органдарымен құрықталды. Қолда бар мәліметтерге сәйкес, Ресей Федерациясының сот органдарымен оған қатысты Ресей Федерациясы қылмыстық кодексінің 210.1 қылмыстық иерархияда жоғарғы дәрежені иелену бабы бойынша іс қаралуда. Алаяқтар Батыс Қазақстан облысы әкімінің атынан қазақстандықтарға хабарлама жазған. WhatsApp әлеуметтік желісінде аймақ басшысы Нариман Төреғалиевтің атынан жолданған хабарламалар тарады. Облыс әкімдігінің баспасөз қызметі ақпараттың жалған екенін мәлімдеді. WhatsApp мессенджерінде белгісіз біреулер тұрғындарға Батыс Қазақстан облысы әкімі атынан хабарламалар жолдап жатыр. Бұл хабарламалардың жалған екенін ескеріңіз. Көрсетілген нөмір облыс әкіміне тиесілі емес. Жіберілген хабарламаларға сенбеуіңізді және ешбір жағдайда күдікті сілтемелерді баспауыңызды сұраймыз деп хабарлайды жергілікті атқарушы орган мамандары. Батыс Қазақстан облысында жеке тұрғын үйдің ауласындағы монша отқа оранды. Оқиға 28 мамыр күні Бәйтерек ауданының Дариян ауылында орын алған. Қызыл жалын 20 шаршы метр аумақты шарпыған. Өрт бір арнайы техника және 3 жеке құрамның көмегімен оқшауланған. Зардап шеккендер мен жарақат алғандар жоқ. Сала мамандардың айтуынша, 22 моншада өрт оқиғасы тіркелген. Өрттің негізгі себептері бұл пешті пайдалану кезіндегі өрт қауіпсіздік ережелерін сақтамау және электр сымдары мен электр бұйымдарының қысқаша тұйықталуы. Жоғарыда баяндалғанның негізінде облыс тұрғындарын моншаларды пайдалану кезінде қауіпсіздік ережелерін сақтауды сұраймыз. Оралда көлік инспекциясы такси қызметінің жұмысын тексерді. Бақылау үш шарасы жолаушы акциясы аясында жүзеге асты. Тексеру қызмет көрсету кезінде жүргізушілердің қауіпсіздікті сақтау мәселесімен байланысты. Сонымен қанша темір тұлпар иесі заңнама талаптарын бұзған, ережені сақтамағандарға қандай шара қолданылады? Әріптесім Айым Сүлейменова анықтап көрді. Жолаушы акциясы аясында такси жүргізушілері жиі жиналатын орындар, базарлар, автотұрақтар, автовокзалдар мен сауда ойын-сауық орталықтарына ерекше назар аударылады. Қалада жолаушылар тасымалымен айналысатын 38 пункт бар. Кейбір темір тұлпар иелері заңнама талаптарына бағынбай жолаушылар тасымалы қызметін жүзеге асырады. Сала өкілдерінің айтуынша, мұндай жағдайда Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 463-ші бабы бойынша жаза қарастырылған. Жолаушылар тасымалдап жүрген таксистердің біздер құжаттарын тексеріп жатырмыз. Рейс алдылық техникалық байқаудан өткендер туралы, медициналық сараптамадан өткен туралы қағаздарын тағы да керекті өздерінің құжаттарын тексеріп
барлығын қадалар жатырмыз. Осы акция 27 мамыр және 2 маусым аралығында өтіп жатыр. Акция кезінде 27 000 теңгеден астам соммада 6 әкімшілік хаттама толтырылды. 2 маусымға дейін бұл көрсеткіш артуы мүмкін. Облыстық полиция департаментімен бірлескен бақылау іс-шарасы ай сайын өткізіледі. Сала мамандарының айтуынша, жыл басынан бері жолаушылар және жүк тасымалы қызметін жүзеге асыратын 98 көлік тексерілген. Оның жолаушылар саласында 21 құқық бұзушылық анықталды. Оларға қатысты жалпы сомасы 550 000 теңгеден астам әкімшілік хаттама толтырылған. Айым Сулейменова, Айболат Жағыппар, Аймұрат Уәлиханұлы, ТДК 42 телеарнасы. Скутер тізгіндеген өрімде жаспалдар өріп жүр. Жүргізуші куәлігін қажет етпейтін көлік құралын тиісті бақылаудың жоқтығынан жол көлік оқиғасы жиілеп кетті. Мәселен, 27 мамыр күні Оралдағы Чайкина мен Көкшетау көшелерінің қиылысында скутер мен Hyundai маркалы автокөлік соқтығысқан. Нәтижесінде кәмелетке толмаған скутер жүргізушісі мен жолаушысы түрлі дене жарақатымен ауруханаға жеткізілді. Барлық фактілер бойынша қылмыстық істер қозғалды, тергеу жүргізілуде. Қорытындысы бойынша апатқа қатысушылардың әрқайсысының кінәсі анықталатын болады. Барлық фактілер ата-аналар мен заңды өкілдерінің тарапынан тиісті бақылаудың болмауына орын алуда. Оларға жүктелетін жауапкершілік қылмыстық іс аясына қаралатын болады. Айта кету керек, биылғы жылдың басынан облыс бойынша 228 жол көлік оқиғасы тіркеліп, оның салдарынан 27 адам қаза тапты, 318-і дене жарақатын алды. Соның ішінде балалардың қатысуымен 46 жол көлік оқиғасы тіркеліп, соның ішінде 4 бала қаза тапты, 54-і әртүрлі дене жарақаттарын алған. Оралда «Абайлаңыз балалар» акциясы аясында жүргізуші «Бізді сақтаңыз» атты іс-шара ұйымдастырылды. Шараға тәртіп сақшылары мен нөмірі 25-ші Тұмарым балабақшасының бүлдіршіндері қатысты. Толығырақ сюжетте. Балабақша тәрбиеленушілері көлік жүргізушілеріне жол қауіпсіздігін қатаң сақтау керегін еске салды. Сондай-ақ өз қолдарымен салған суреттері мен жазған хаттарын табыстады. Привет, Егор. А еще? Что там сказать? Не нарушайте, дядя водитель. Не нарушайте, дядя водитель. Береги нас, да? Береги нас. Хорошо, Егор. Я спасибо понимаю. Большое. Спасибо. Меніңше балалардың жолдың ережелерін байқап жүрген, осылай суреттерді салғаны өте дұрыс деп ойлаймын. Себебі олар қалай жолда жүргенін түсінеді. Солай машина астына түспей дұрыс жүретінін ойлаймын. Сондай-ақ Тұмарым балабақшасы және Әбілқайыр хан даңғылы бойындағы жаяу жүргіншілер өтпесі тұсына «баланы көтеріп өтіңіз» деген жазулар асфальт үстіне басылды. Бұл шараның жалпы негізгі мақсаты балалардың қатысуымен болатын жол көлік оқиғасының алдын алу. Мы проводим. Аталмыш акцияны өткізу барысында балалардың жол жүру ережесі тақырыбында салған суреттерін және ережені бұзбау қажеттігі туралы үнпарақтар таратып жатырмыз. Бұл акция өскелең ұрпақтың қауіпсіздігі мақсатында жүргізіліп жатыр. Жалпы жыл басынан бері балалар мен жасөспірімдердің қатысымен 36 жол көлік оқиғасы тіркелді. 2 кәмелетке толмаған бала қайтыс болды. Еркебұлан Серікұлы, Нұрлан Қонашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Лудомания қоғам дерті. Республика бойынша бір жылда суицид жасаған 3676 адамның әрбір бесіншісі осы лудомания дертіне шалдыққан. Қоғамда тамыры тереңнен жайылып бара жатқан бұл індет компьютер ойындарына әуестіктен пайда болады. Басы қызықты, аяғы қорқынышты. Тәуелділік тауқыметін тартқандар тағдыры не болмақ? Әріптесім Ақниет Қалам тақырыпты зерттеп көрді. Қазіргі балалардың ойын құралы міне осы компьютер. Бұл құрылғының ішіндегі сан алуан ойынның қызығына еніп, шынайы өмір мен виртуалды өмірдің ара жігін ажырата алмай қалған жас өскін қаншама. Сағаттап компьютер алдында отырып, таңның атқанын, түннің батқанын аңғармай қалатын да өтірік емес. Сонда үйінде емес, ойын клубында отыратын баласын ата-анасы іздемегені ме? Кінәлі кім? Зардабы қандай болмақ? Балада агрессия пайда болады деген сияқты, мінез құлқында неше түрлі өзгерістер пайда болады. Ол тек психологиялық тұрғыдан емес, және денсаулық жағынан да әсерін тигізіп жатады. Яғни көзінің көруі нашарлауы мүмкін. Ең бірінші себеп бала неге тәуелді болады? Өткені ата-ана тарапынан қадағалау болмайды. Яғни кішкентай кезінен бастап ата-ана телефонды балаға береді, тәулігіне бір сағат пайдалануға болады балаға.
бірден тартып алуға болмайды, өткені ол атана мен бала арасында қарым-қатынасты бұзады. Қашанда таяқтың екі ұшы болатыны белгілі. Дәл сол сияқты аталмыш мәселеге де көзқарас екі түрлі. Компьютер ойындарын тек қана атыс шабыс деп түсінбеу керек. Олардың арасында адамның интеллектуалдық деңгейін арттыратындай дүниелер де бар деп есептесе, келесі бір топ соңғы уақытта жастар арасында көбейіп кеткен топтасып төбелесу, қарақшылық, шабуыл, нашақорлық сияқты келеңсіз көріністердің бәрі сол мағынасыз компьютер ойындарының әсерінен туындайды дейді. Жалпы зиян шығар, себебі бізде ол сөз қой негізі. Сұқта көп шықпайды, телефонда отырады. Зиян қос, еді көп емес енді, анда сонда бір сағат болсын. Мұнда көбін қатты 5-6 сағат отырмайды, енді бір сағатқа отыруға можна. Ну енді көзге, миға, психикасына әсер етеді ғой. Бірақ енді соны біле тұра енді береміз енді, қателік бізден енді. Асан қысына зиян, денсаулыққа зиян. Если көп уақыт күнде отырса, то зиян. Енді пайдасы да бар бір жағынан, пайдасы енді баланың... Германияда, Қытайда, Жапонияда компьютерлік ойындарға көптеген тосқауыл қойылған. Мысалы, Қытайда 18 жасқа толмаған балаларға дүйсенбіден бейсенбіге дейін бейне ойындар ойнауға толық тыйым салынған. Қалған жұма, сенбі және жексенбі сондай-ақ мереке күндері кешкі 8-ден 9-ға дейін тек 1 сағат ойнауға рұқсат етілген. Заман лебіне ілесе отырып, қажетті мөлшерде шек қоя білсек, зиянынан алыстап, пайдасына жақындар едік. Ахмет Ғалам, Марлен Искалиев, Марсель Шайхиев, ТДК 42 телеарнасы. Бір жыл ішінде 20-дан астам тұрғын алтын үзік кооперативі арқылы баспаналы болды. Осылайша қоныстой иелері кооперативтің пайызсыз негізде тұрғын үй алу шарттарын тиімді пайдаланған. Баспана нарығындағы ең жас кооператив тұтынушылар үшін тағы қандай мүмкіндіктер ұсынады? Сюжетте айтамыз. Алтын үзіктің мақсаты халықты қолжетімді баспанамен қамту, салымшы пәтер құнының жартысын жинақтаса, қалған бөлігін табысты растаусыз кооператив пайызсыз негізде рәсімдейді. Тұрғындарға Мүңкеұлы көшесі 70 мекен жайында орналасқан көп қабатты үйден пәтер алу мүмкіндігі туып тұр. Баспананың қолданысқа тапсырылу мерзімі күзге жоспарланған. Жаңа пәтер кепілдікке қойылғанымен мүлік тұтынушының атына жазылады. Екі жолы бар біздің кооператив арқылы баспаналы болудың. Бірінші жолы халық өзі таңдаған пәтерді алады. Болса, екінші жолы міне Мүңкеұлындағы біздің объектілерден 1-2 және 3 бөлмелі дайын үйлерді ала алатын болады. Барлық процесс Форте банк арқылы жүреді. Дайын үйлердің 30-50 пайыздарын алғашқы жарна қылып салу арқылы өзіне айналдырып ала алады. Алтын үзік пайызсыз баспанамен қоса автокөлік, арнайы техника сатып алу, бизнесті қаржыландыру мүмкіндігін ұсынады. Кооператив қызметі қала, ауыл, аудан көлемінде жүргізіледі. Алтын үзік кооперативі Адал 1 сауда үйінің екінші қабатында орналасқан. Толық ақпаратты экранда көрсетілген байланыс нөмірі арқылы білуге болады. Су тасқынан зардап шеккендерге өтемақы қашан беріледі? Ал баспана мәселесі қалай болмақ? Бұл туралы бүгін сағат 19:30-да «Начистоту» бағдарламасында талқыланбақ. Бүгінге бар айтарымыз осы. Келесі эфирде жүздескенше сау болыңыздар. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан.